Шымкентте пандемия басталғалы 45 кәсіпкерлік нысанның жұмысына сот шешімімен уақытша шектеу қойылған. Бизнес нысандары карантин талаптарын сақтамаған үшін жабылған. Оның үшеуі Абай ауданының аумағында орналасқан тойханалар болатын. Қала қызыл аймаққа енгелі сауда нысандарында тәртіп тағы да күшейтілді. Енді тұтынушыларды ашық қосымшасы арқылы кіргізген кәсіпкерлік нысандарға қатаң шара көріледі. Сондықтан қазір мобильді топтар қала аумағында түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Шымкенттегі кәсіпкерлік нысандардың 40%-ға жуығы Абай ауданының аумағында орналасқан. Статистикаға сүйенсек, аудан аумағында 3500-дей кәсіпкерлік нысан бар. Одан бөлек қаладағы 13 базар Абай ауданының шекарасында. Аудан әкімі орынбасарының айтуынша, барлық сауда нүктелерінде түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Абай ауданында барлығын есептегенде 3500-дей кәсіпкерлік нысан, оның ішінде базарлар, сауда орындары, дүкендер, аптека, барлық жалпы кәсіпкерлік нысан саны 3500-дей болады. Оның ішінде 13 үлкен базарлар, 7 үлкен сауда орындарымыз бар. Айтып өту керек, карантин талаптары жалпыға ортақ. Егер ережені ескермесе, тек кәсіпкерлер емес, қарапайым тұрғындар да әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бүгінде мобильді топтар бизнес өкілдерімен бірге қарапайым тұрғындарға да түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Қаңтар айынан бері біздің 2781 ауылдың 495-ы 18 жасқа дейінгі балалар. Жалпы өткен жылмен салыстырған кезде 5-5 есеге өскен. 495 жағдай таза 1 жастан 0 жастан 18 жасқа дейінгі балаларды қоса алғанда. Қала қызыл аймақта болғандықтан қазір шаһарда карантиндік шектеулер күшейтілген. Соған қарамай шектеуге шегеден қарайтындардың қарасы азаймай тұр. Мәселен, қазір қоғамдық көліктерде бетперде тағып сақтанып жүргендер аз. Салдарынан соңғы уақытта аурушаңдық белең алып барады. Осыны ескерген мамандар халықты сақтық шараларын қатаң сақтауға шақырады. Мақсұт Айтжанов, Рулан Рүстем, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.